Ал Алматы облысында екі сыныптың оқушылары бір кабинетте екі жаққа қарап сабақ оқып жатыр. Мұндай сұмдық жағдай Ұйғыр ауданындағы Шоңжы ауылындағы нөмірі бірінші мектепте болған. Әлеуметтік желіге тараған бұл жазбада міне екі сыныптың оқушылары осылай екі жаққа қарап сабақтарын оқып отыр. Алматы облысының әкімдігі де бұл жағастатарлық жағдайды растады, бірақ қазір мәселе шешіліп, екі сыныптың оқушылары бір кабинетте сабақ оқымайды деп сендірді. Бірақ Шоңжы ауылындағы нөмірі бірінші мектепте балалар үш ауысыммен білім алуда. Мектепке сыймай жатқан балалардың мәселесі келер жылы бірақ шешіледі екен. Жалпы бір ғана Алматы облысының өзінде қазір 52 мектеп оқушыларды үш ауысыммен оқытып жатыр. Бұл мектепте қазіргі таңда 2100 оқушы оқиды. Яғни бұл мектеп үш ауысымдық. Үш ауысымдық мектеп мәселесін жою үшін облыстық бюджеттен келесі жылға 9 орындық мектеп салу жоспарланған.